Денсаулыққа зор байлық. Дәл осындай атаумен клиника Қазығұрт медициналық орталығында ашық есік күні өтті. Шымкент қалалық денсаулық сақтау басқармасының мұрындық болуымен қала күні мерекесіне орай ұйымдастырылған шарада тұрғындар тегін медициналық тексерістен өтіп дәрігерлік кеңесін алды. Толығырақ алдағы бейнематериалда. Мухаммед Лепесовтың жүрегі жиі мазалайды. Үнемі дәрігердің бақылауындағы қария соңғы кездері көз жанарының нашарлап бара жатқанын айтады. Ашық есік күні болады дегенді ести сала, бірден орталыққа келген ақсақал тексерістен өтіп дәрігердің кеңесін алды. Негізі мен жоқ. Қазір жақсы, бұрын өте нашар еді. Енді қалады деп. Қазір мен сламауды жүрек құтылады. Тұралмай алған. Мынау мекеменің ұжымдарына рахмет, басшыларына рахмет, мынау дәрігерлерге рахмет. Құдайға шүкір айтып, уақытылы дәрімді алып тұрамын. Бүгін дәрі алуға келгем, алды, бәрі бесплатны. Сосын екінші мынау көз біледі. Жасым 73-ке келді ғой. Нашар еді, мына операция жасады, мына ашық 20 ай өтпеді. Осында киіп жүр деді ғой, қошымда қошымда. Көзім де жақсы болып қалды деген. Көрмей қалғанбыз. Клиника Қазығұрт медициналық орталығында маман тапшы деген мәселе жоқ. Мұнда терапевт, хирург, невропатолог, кардиолог, онколог, реабилитолог, психолог, офтальмолог, травматолог, фтизиатр, лор, гинеколог, стоматолог, эндокринолог және де гематолог дәрігері бар. Жоғары санатты білікті мамандардан жасақталған құрам медициналық қызметтің барлық түрін көрсетуде. Мұнда тұрғындарға жалпы денсаулығын тексеруге, тегін тексеруге консультациялар берілуде. Енді осы денсаулық фестиваліне тұрғындарды көріп отқандай көптеп келіп жатыр. Тегін консультация алуға барлықтарын шақырып, медициналық көмек көрсетіліп жатыр. Енді алдағы уақытта да осы тегін консультация беру, ашық есік күнін ұйымдастыру қолға алынып, жиі жасалу ұйымдастырылуда. Клиника Қазығұрт медициналық орталығы заманауи құрал жабдықтармен жабдықталған. Соңғы үлгідегі УЗИ және рентген аппараттармен компьютерлік томография бөлімшесі жұмыс жасайды. Жалпы компьютерлік томография ағзаның барлық бөлімдерімен жүйелеріне зерттеу жүргізуге мүмкіндік беріп, диагнозды нақтары тез анықтайды. Осы Қазығұрт клиникасы ашылғалы осы жерде тіркеуде тұрамыз біз. Осы Қазығұрт клиникасы ашық есік күндерін жиі ұйымдастырып тұрады. Біз сол ашық есік күндеріне келіп тұрамыз. Осы енді балдарымды тіс дәрігеріне қазір алып келдім. Біз учаскелік дәрігерімізге жазылып, направлениемен тегін тіс дәрігеріне алып келіп отырмын балдарымды қазір тістерін емдетуге. Қызмет сапасы өте жоғары, ұнайды өзімізге. Медициналық орталықта талдаудың барлық түрі жүргізіледі. Бұл ретте биохимиялық анализдің 28 түрін анықтауға мүмкіндік бар. Сондай ақ ПЦР тест, яғни COVID анализдерде алынып, талданады. Бүгінде орталыққа 13 мыңнан астам тұрғын тіркелген. Осы орайда білікті дәрігерлерге сұрау салып, іздеп келіп жатқандар көп көрінеді. Мұндағы күндізгі стационарда 25 төсек орын бар. Келешекте медицина орталығын клиникаға айналдыру көзделуде екен. Гүлнар Асқарқызы, Рулан Рүстемов, Ербол Махашев, жаңалықтар.